Қаратөбе топырағынан түлеп ұшқан бір топ дәрігер шапағат нұры акциясының аясында туған жерге табан тіреді. Мақсат тұрғындарға медициналық көмек көрсетіп, кеңес беру. Ақжелеңділер аудандық ауруханада қаратөбеліктерге тегін қызмет көрсетті. Облыс орталығынан келген дәрігерлерді аудандық аурухана жұма ерекше ықласпен қарсылады. Өз саласын жетік меңгерген медицина мамандары игі бастама үшін ризашылығын білдіріп, іске кірісті. Жерлестерге жақсылық жасау бұл парызымыз, дейді олар. Облыс көлеміндегі мамандар келіп, жергілікті халыққа қызмет көрсетіп, кеңес беріп, өздерінің көмегін көрсету үшін осы өзіміздің туған жерімізге, елімізге деген ниетпенен бүгін келіп отырмыз. Кез келген адам жаңа облыс көлеміне барып, ол кісілерден кеңес ала алмайды, сондықтан бүгін тегін келіп кеңес алып, әркімнің өзінің жүрегінде жүрген или денсаулығына байланысты сұрақтары болса, біз жауап беруге дайынбыз. Аудан тұрғындары мүмкіндікті пайдалануға асықты. Мазалап жүрген мәселен айтып, медициналық сақтандыру жүйесі туралы да ақпаратқа қанықты. Бұл күні педиатр, анестезиолог, терапевт, аллерголог, дерматолог мамандар ақысыз қызмет көрсетті. Талайда ажалдан арашылаған алтын қолды дәрігер-хирург Жанайдар Қазтуғанов бай тәжірибесін бөлісті. Ауруханамен таныстым. Ауруханада жағдай жаман емес, жұмыс жасауға жақсы жағдай бар. Кейбір науқастарды қарадық. Өзінің жаңа әріптесім, коллегам, хирургпен кейбір жаңа ауруларды қалай жүргізу керек, қалай емдеу керек, сондай тактикалармен таныстырдым, өзімнің жаңа тәжірибемен бөлістім. Сол болашақта енді осылай өзіміз жерлестерімізге көмектесуге әрдайым дайынбыз. Жерлестеріне жақсылық жасау ниетімен жеткен абзал жандарға қаратөбеліктер көл көсір халғысын жаудырды. Ұйымдастырушылар алдағы уақытта да мұндай іс-шаралар жүйелі жалғасатынын жеткізді. Ернұр Кінәмә, Оралбек Қуанышқалиев, Қалбек Ақырап, Ақжайық ақпарат.